Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, Пәкістан премьер-министрі Шахбаз Шарифті Пәкістанның тәуелсіздік күнімен құттықтады. Құттықтау жеделхатында президент Пәкістанның өз мемлекеттілігін нығайту және өркениетті қоғам құру ісінде елеулі табысқа жеткенін атап өтті. Мемлекет басшысы еліміздің Пәкістанмен арадағы ынтымақтастықты одан әрі дамытуға ниетті екенін жеткізіп, премьер-министрдің жауапты мемлекеттік қызметіне табыс, ал Пәкістан халқына бейбітшілік пен бақ-береке тіледі.